Сәлем достар, бүгін біз жүрек аускультациясын талдайтын боламыз. Жалпы аускультация дегеніміз не? Аускультация ол белгілі бір элементтердің тербелісі нәтижесінде организмде пайда болатын дыбыстық құбылыстарды тыңдаудан тұратын зерттеу әдісі. Аускультацияның бізде екі түрлі әдісі бар. Тікелей аускультация және тікелей емес аускультация. Тікелей аускультация ол науқастың денесіне тікелей құлақпен жасалынады, яғни ол бұрынғы кезде қолданылған. Яғни инструменталды әдістер болмаған кезде дәрігер науқастың денесіне майлық қою арқылы тікелей тыңдаған болатын. Ал тікелей емес, яғни бұны инструменталды әдіс деп те атаймыз. Бұл стетоскоп немесе фонендоскоптың көмегімен жүргізіледі. Жүрек аускультациясы жалпы жүректі тыңдағанда науқасты отырғызып, тұрғызып, жатқызып та тыңдау керек. Өйткені жүректе пайда болатын шулар әртүрлі жағдайда пайда болуы мүмкін. Жалпы аускультация жүргізудің өзіндік белгілі бір ережелері бар. Бөлме жылы болу қажет, және стетоскоп немесе фонендоскоп, яғни инструменттерімізде жылы болу қажет. Өйткені науқастың денесіне қойған кезде ол науқас тітіркенбеу керек. Тітіркендірсе, тоңып тұрса, бұлшық еттің дірілін тудырады да бізге жәнегі басқандай дыбыстар естіліп кетуі мүмкін. Сау адамдыкін, мысалы, патология жағдайы деп те ұғып қалуымыз мүмкін. Келесі, мына жерде суретте көріп отырғанымыздай, жүректің тыңдау нүктелері және клапандардың, яғни қақпақшалардың кеуде сарайына проекциясы көрсетілген. Жалпы бізде клапандар мына жерде бізде митральный клапан, екінші қолқа клапандары, одан легочный клапан, одан кейін бізде төртінші трискупитальный клапандар көрсетілген. Енді келесі айтатын болсақ, бізде жүректің тыңдаудың реті 5 аймаққа жүргізіледі. Ол бізде бірінші митральный клапан, екінші қабырға аралықта төстің сол жағында қолқа клапандары, оң жағында екінші қабырға аралықта өкпе клапандары, өкпе артериясының клапандары, одан кейін бізде төртінші нүкте трискупитальный клапан, төстің семсер тәрізді үзіндісі негізінде, және бесінші нүкте ол бізде қосымша нүкте Боткин-Эрб нүктесі деп аталынады. Келесі видеоны тоқтатып, мына жерде тыңдау нүктелерін қай жерде қайсысы орналасқандығы жайында жазып алсаңыздар болады. Енді сау адамның жүрегінен негізі 4 тон тыңдалады, бірақ біз негізгі 2 тонды естиміз. Бірінші тон ол систоланың басында болғандықтан систолық, екінші тон диастоланың басында естілетіндіктен диастолық деп аталынады. Систола ол жүректің жиырылуын, ал диастолық жүректің босаңсуын білдіреді. Кейде біз дені сау адамдардың 20-25 жағдайында үшінші тонды да естиміз. Ол тоже диастолық тонға жатады. Үшінші тонды тікелей құлақпен жүректі тыңдаған кезде естуге болады. Бұл арық адамдарда, яғни астеник адамдарда жақсы естіледі. Келесі енді бірінші тон мен екінші тонның бізде өзіндік айырмашылықтары бар. Бірінші тон ол бізде митральный клапан мен трискупитальный клапан нүктелерінде жақсы естіледі. Яғни бірінші және төртінші нүктелер ұзақ үзілістен кейін естіледі. Тональності төмен болады және жүрек ұшы түрткісінің соғуымен сәйкес келеді. Қатты естіледі және ұзақ болады. Ал екінші тон қолқа және өкпе артериясының клапандарына және қосымша Боткин-Эрб нүктесіне жақсы естіледі. Бұл бізде екінші, үшінші және бесінші нүктелер. Бұлардың тональності жоғары болады, қысқа үзілістен соң естіледі, қысқа болады және біріншіге қарағанда ақырын болады, жүрек ұшы түрткісінің соғуымен сәйкес келмейді. Енді әрбір тонды құрайтын өзінің компоненттері болады. Бірінші тон 4 компоненттен тұрады. Ол бұлшықетті компоненті, клапандық компоненті, тамырлық компоненті және жүрекшелік немесе артериалды компонент деп атаймыз. Бұлшықетті компоненті бұл систола кезінде жүрек миокардының дірілінен пайда болады. Ал клапандық компоненті екі қарыншадан систола кезінде қан қолқаға және өкпе артериясына шыққан кезде трискупитальный және митральный клапандардың дірілінен пайда болады. Ал үшінші тамырлық компоненті өкпе артериясы мен қолқаның дірілінен пайда болады, яғни қанға толған кезде қан оның қабырғаларын кеңу тербелісінен. Ал төртінші артериалды немесе жүрекшелік деп те атаймыз, ол жүрекшелердің жиырылуынан пайда болады. Енді бұл компоненттердің өзіндік болу реті бар. Бірінші клапандық, екінші бұлшықеттік, үшінші тамырлы, төртінші артериалды. Осының барлығы құрап бізде қосылып бірінші тонды құрайды. Ал екінші тон екі компоненттен тұрады: аортальды және пульмональды. Аортальды қолқа қақпақшаларының жабылуын көрсетсе, пульмональды өкпе артериясының қақпақшаларының жабылуын көрсетеді. Қалыпты жағдайда жүректі тыңдаған кезде бізде дук, луп
ду, клуб деген сияқты дыбыстар шығады. Қазір осыған көңіл аударыңыздар. Енді бізде шоқырақ ырғағы және бөдене бұтпылы немесе бөдене ырғағы, бұны бізде ритм перепела деп атаймыз. Осындай бізде терминдер бар. Енді бұл дегеніміз не? Бізде кіші қан айналым шеңберіне қан қысымы жоғары болуына байланысты екінші тонның бөлінуі пайда болады. Оны шоқырақ ырғағы деп атаймыз. Аттың шауып бара жатқан дыбысына ұқсас болады. Бұл бізде миокард инфарктынан, миокардиттен, аневризмадан, ең бастысы осы гипертония жағдайларында, бүйрек аурулар кезінде миокард әлсіреп қалады да, үшінші және төртінші тон күшейеді. Сол кезде бізде шоқырақ ырғағы пайда болады. Енді бөдене бұтпылы, бөдене ырғағы деп атаймыз. Орысша ритм перепела, бөдене үніне ұқсас. Бұл бізде митральный клапан жабылған кезде пайда болады. Яғни сол жақ артровентрикулярлық тесіктің тарылуына тән. Бұл бізде митральный стеноз. Митральный стеноз кезінде ритм перепела естіледі. Бірінші тон мен екінші тон қатты жәнегі күшпен жабылады да, сол кезде осы ритм перепела естіледі. Енді аускультация жағдайында ритм перепела қалай естіледі, соған назар аударайық.